комикс суретпен бейнеленген хикая, немесе сөйлейтін сурет деген мағына береді. Әлемде миллиондаған оқырманы бар ерекше өнер туындыларының бірі. Кей елдерде мұндай шығармалардың өзіндік атауы да бар. Мысалы, франциялықтар комиксы бейнеленента десе, жапондар комикс манга деп атайды. Ал Қазақстанда бұл жанр енді ғана дам келе жатқан жаңа бағыт. Комиксті бірі суретте бейнеленген тарих десе, енді бірі кино саласындағы қысқа сюжет деп сипаттайды. Менің ойымша бұл кітап пен мультфильмнің, басылым мен фильмнің қосынды жанры. Да, это история в картинках. Бұл өнердің балалар мен ересектерге арналған сан түрлі тармағы, бағыты бар. Мысалы, біздің елде жарық көретін комикстерде тәрбиелік мән зор. Солардың бірі Еркетай туындысы. Еркетай можно назвать... Еркетайды қазақи этно-фэнтези жанрына жатқызуға болады. Мұндағы негізгі оқиға 17-18 ғасырлар аралығында өрбиді. Бұл тарихтан білетінде көшпелі қазақ дәуірі. Комиксте балалар қызығатын таусуғар, желаяқ секілді аңыз ертегі кейіпкерлерде кездеседі. Комикс арқылы осылайша тарих та, ғылым да кеңінен насихатталады. Балалар суретті көп кітапты оқи отырып, білімге, ізденіске ұмтылады. Елімізде Еркетайдан бөлек жетісу, орда, комикстегі физика секілді жеткіншектердің ой санасын дамытуға арналған бірнеше жинақ бар екен. Біз қазір тағы бір мультфильмді дайындап жатырмыз. Бұл жақын арада Балапан телеарнасының кішкентай көрермендеріне жол тартады. Атауы Ержүрек сақшылар. Қазір бұл комикстің бірінші шығарылымы толығымен аяқталды. Енді біз мұны анимациялап жатырмыз. Суреттерді сөйлету оңай шаруа емес. Бұл да еңбекті, уақытты, табандылық пен қаржыны талап етеді. Іс-әрекетті немесе оқиғаны сипаттау үшін бірнеше сурет салынады. Олар өзара үйлесім табуы шарт. Бір қарағаннан түсінікті әрі тартымды болуы керек.